Түркістанда өткен басқосуда мемлекеттік қызметкерлер арасында және қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру маңыздылығы баса айтылды. Заңсыз әрекеттердің алдын алу мақсатында келер жылдан бастап мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы артады. Оның мөлшері атқарған жұмысы азаматтардың мәселесін шешудегі үлесіне қатысты болмақ. Түркістан облысы әкімдігі тарапынан факторлы балдық шкала бойынша аудан және қала облыстық бюджет бағдарлама әкімшілерінің штаттық бірліктеріне толығымен талдау мен оңтайландыру жұмыстары жүргізіліп, 19 жылдың 1 қаңтарынан бастап факторлы балдық шкалаға өтуге дайын екенімізді хабарлаймыз. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі де қол қусырып отырған жоқ. Мемлекеттік қызметкердің беделін арттыру жағдай жасау бойынша үкіметке ұсыныс беріпті. Мемлекеттік органдарда еңбек ететін азаматтар баспанамен қамтылып қана қоймай, балаларын балабақша кезегіне қою, ынтасына қарай қызметтік өрлеуіне қолдау көрсетіледі. Осы бастамаға кепіл ретінде Түркістан адалдық алаңы жобасы аясында агенттік пен облыс әкімі бірлесіп жұмыс істейді. Оны растайтын ынтымақтастық меморандумына қол қойылды. Жиыннан кейін астаналық қонақ Қожа Ахмет Ясауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университетінде саналы ұрпақ жобалық кеңсесінің ашылу рәсіміне қатысты. Кеңсенің негізгі мақсаты білім беру жүйесінде сыбайлас жемқорлықты жою. Сыбайлас жемқорлық біздің білім беру саласында қай тұстарда, қай бөлімдерде, мұғалім мен студенттің қарым-қатынасында, немесе студенттерге қызмет көрсету аясында қандай бір келеңсіз жағдайлар кездесіп жатады, соны біз мониторинг жүргізіп, соған байланысты арнайы шара қарап, әрине бұл жұмыстар бір күнде өзінің нәтижесін бере алмайды, но дегенмен де күнделікті осылай жоспарлы түрде жұмыс істеп отырсақ, мен ойлаймын, бұл үлкен өзінің жақсы септігін тигізеді деп. Жастар жылы қарсаңында жоғары оқу орнында студенттерге қызмет көрсету орталығы ашылды. Онда 20-дан аса мемлекеттік қызмет түрлері көрсетіледі. Атап айтсақ, жатақханаға орналасудан бастап, сынақ кітапшасы мен мекенжайы анықтамасы мен дипломның түп нұсқасын береді. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы студенттерге уақытын үнемдеп, алаңсыз білім алуына мүмкіндік беріп отыр. Шынар Оразова, Давран Абдиев, Саид Ахмедов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.